Сәлем, досым! Видео басталмастан бұрын менің Қуат KZ деген досыма тіркеліп кет. Оның арнасында 167 подписчик бар. Ол мына превьюлармен әдемі, күшті видео түсіреді, видеолар түсіреді, күлкілі. Міне, Еркемен Билд Батл, міне, ең бірінші Нұрканың YouTube қосына келдім деген видео. Just what you want to be, you will be in the end. And I love you. Bleu de Chanel, l'exclusif, the new fragrance. Бірінші жататын жерім. Достар, осындай видео болады. Онда осындай видео аз көресіздер. Ебап, мынау қай жақ е? Осындай видео. Мынау Ал сіздер осыған, ал сіздер осыған лайк басып, тіркеліп, видеосына «Нұркадан келдік, Нұркадан келдім» деп жазып кетейік. Ал сіздер Мынау не? Ал сіздер менің видеома кетті. Мынау Дос, бәріне сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Нұрка. Қалайсыңдар, достар? Бүгін мен, короче, сұрақ жауаптың екінші бөлімін түсіретін боламын. Достар, мынау мына жерде 12 сұрақ жазылыпты. Бұл жақта мен бір жауап жазғанмын досыма, содан кейін сол, короче, достар, сіздер құртпай арнаға тіркеліп, лайк басып, видеома тезірек актив жинап кетсін. Сіздер тезірек мені 500 подписчикке жеткізіп тастаңыздар, достар. Короче, мына жақта бізде, так, күте тұрыңыздар, достар. Короче, бізде ең бірінші, короче, мына жақта Нұрбол Сейілхан деген жазыпты. Ол Боти қызы. Сәлем, сәлем! Мен, сен мені танып тұрсың, таныдың ба? Иә, сені танып тұрмын, Боти. Және коллаб түсірсек, қалай қарайсың? Білмеймін. Жақында менің фильмім шығады, соған сен қатысасың ба? Қатыспайтын шығармын, уақыт жоқ. Мына жерде сәлем, мен таныдым. Болды, бізде Боти қызының сұрағы бітті. Біз екінші сұраққа кеттік. Мына жақта АМГ М бір бөлім біреулер деп жазыпты. Короче, мына жақта ұмытқанын қалайсың, Реал или Барса? Реал. Қызың бар ма? Жоқ. Сыныпта қай оқушыны жек көресің? Ешкімді. Обложканы қалай әдемі қоясың? Оны өзіне байланысты, өзің қалай жақсы жасайсың, солай байланысты ғой. Ал бізде мына жақта Ереке қызы деп деген жазыпты. Так, күніне қанша рет ұрысасың? Білмеймін. Видео түсіруге желание бар ма? Иә, и так түсіріп жатырмын. Фу, несің ба? Жоқ, өшіріп тастағанмын. Дамир дейді: түріңді көрсет. Мен түрімді көрсеттім ғой, астағы посттарды көрсең, көресің. Қай жақта тұрасың? Алматыда. Осымен сұрақ бітті Дамирдің. Ал бізде Ернұр Кз мырза деген жазыпты. Мына жақта сабақты сағындың ба? Жоқ. Free Fire или Майнкрафт? Майнкрафт. Коллаб бола ма? Жоқ, білмеймін. Қай қалада тұрасың? Алматыда. Қызың бар ма? Жоқ. Арман қандай? Блогер болу. Видеоларды көп шығаруға тырысамын ба? Тырысамын ба? Иә. Алдағы аудандардан қандай проект күтіп отыр, күтіп тұр? Білмеймін. Ол 2021 тосын сый жасайын ба Ютубқа? Иә. Шын атың кім? Нұрасыл. Ютуб бастауға кім көмектесті? Мен, Ернар деген інім. Бізде Ернар КЗ-ның сұрағы бітті. Ал бізде Қуат KZ деген несін жағдайымыз. Шын атың кім? Нұрасыл. Реал или Қайрат? Қайрат. Бедварс или Скайвар ойнадың ба? Бедварс ойнадым, Скайварс ойнамадым. Қызым бар, бар ғой? Жоқ. Сен Майнкрафт нешінші жыл бастадың? Майнкрафт 5 жыл бастадым, 2020-да бастадым ғой. Ютуб неге кете бересің? Интерес жоқ. Өзіңнің түріңді көрсету ойыңда бар ма? Мен көрсеттім ғой, анау неде, астағы посттарды көрсең, сол жақта тұрады. Жаңа жылға дейін қандай жетістікке жетемін деп ойлайсың? 1000 подписчикке. Арман қандай? Блогер болу. Алдағы уақытта қандай план бар? Білмеймін, оны Алла біледі. Майнкрафттан басқа қандай ойындар түсіргің келеді? Майнкрафттан басқа вообще ойындар түсіргім келмейді. Комп алу ойыңда бар ма? Компы, иә. Үйде нешеусіңдер? Біз үйде алтаумыз. Мен үйдің мен, менің бір тәтем бар, ол үлкені. Мен екінші ағам бар, мен үшіншімін үйдің. Ал менің төртінші інім бар, Қайрат деген. Ал сосын бесінші інім бар, Нұриман деген. Сосын Арай деген қарындасым бар. Біз үйде алтаумыз. Ең важный сұрақ: қыз бар ма? Жоқ. Жолың қандай? Кіші жүз, Әлім. Нешеге шықтың? Төртке. Апайың аты кім? Досым, ойбай, Тұрсынай апай. Нешінші сыныпқа өттің? Алты. Телефон бар ма? Бар. Шын атың кім? Шын атым, менің шын атым Нұрасыл. Інім бар ма? Бар. Ағам бар ма? Бар. Әже апам бар ма? Бар. Сен менің ең жақын досымсың. Иә. Бізде Тула Шова деген жазыпты: руың қандай, руың қандай дейді. Кіші жүз, Әлім. Нешінші сыныпқа өттің? Алтыға, алтыншы сыныпқа өттім. Сәлем, жолдасы Тодашава, Додаша, сәлем. Туылған күнің қашан? Тамыздың 4-і. Қалай? Бізге Аянго бір Б деген жазыпты. Роблокс деген ба? Бізге бір: қалайсың? Жақсы, өзің? Екі: шын атың кім? Нұрасыл. Е, осы сұрақ көп қойылды ше. Қай қаладансың? Алматыдан. Нешедесің? 11-демін. Майннан басқа бала түсіруге болады ма? Жоқ. Бізде Айма 9081 деген жазыпты: нешедесің, достарың? Нешедесің? 11-демін. Достарың аты кім? Көп достарым аты. Атың кім? Нұрасыл. Достар, осымен видео аяқталды. Осымен сұрақ бітті. Сіздермен болған мен, Нұрка. Қош сау болыңыздар.